Сәлем достар, қош келдіңіздер ақылды жүйелер және IoT YouTube каналына. Сіздермен бірге мен Амантур Амангелдіұлы. Бүгінгі тақырыбымыз борт компьютер. Бүгін біз машинаны жүргізу үшін арналған құрылғылармен танысамыз. Борт компьютер ол автоматты бақылау жүйесіне жатады. Өткен видеоларда біз басқа жүйелерге мысал келтіргенбіз. Бірінші компьютерге мысал келтірдік, сосын машина туралы. Енді машинаның борт компьютер туралы бөлек әңгіме. Негізгі ұғымдарға жатады борт компьютер, онбордер ағылшынша компьютер деп айтады. Белгендерді өңдеу, ендіру шығару жүйесі, басқару нысаны, реттеуіш, сигнал, сосын машиненің бөлшектері, басқару тетігі, автомобиль, симулятор, автоматты бақылау жүйесі және автоматты басқару жүйесі. Борт компьютер ол көліктің, машина, ұшақ, кеме бортында орналасқан және оны басқаруға, бақылауға арналған компьютер. Ең алғашқы 76 жылы шықты Германияда, сосын Кеңес одағында 87 жылы бізде Ладада бірінші орнатылды. Компьютер болғаннан кейін ол екі кешеннен тұрады: аппараттық кешен, хардвер және программалық кешен, софтвер. Мына жерде міне компьютердің суреті. Борт компьютердің функцияларына мыналар жатады. Бірінші диагностика жасау, яғни компьютердің бұзылған ақауын анықтау. Екінші лездік параметрлер бақылау, ол мотордың күйінің параметрлер желі кернеуі, айналу жиілігі, мотордың температурасы тағы басқа. Сосын маршруттық параметрлер бақылау, ол отын қалдығы, жүрген қашықтық, орта жылдамдық және тағы басқа. Авариялық жағдай хабарлау, мотордың қызып кетуі, қауіпті кернеу, қауіпті жылдамдық тағы басқа. Және қосымша функциялар, ол климат контроль, свечаның қызып кетуі, органайзер, суыту желдеткіші тағы басқа. Борт компьютерді басқаша маршруттық компьютер деп атайды. Себебі мына негізгі біз маршруттық параметрлерді бақылайды. Основной осы параметрлер. Машинаны автоматты басқару жүйесі ретінде қарастырсақ, өткен сабақта біз механика және автомат коробкаларды қарастырдық. Олардың бәрі қолмен басқару принципіне жатады. Міне өткенде көрсеттік. Ол мына жерде енді бірінші схемада автомат коробка және ол автомат коробка ол негізі әдетте қолмен басқарылады. Бірақ бұл жерде круиз контрол, яғни жылдамдықты бақылау жүйесін қосқанда ол әрине ол автоматты басқару жүйесі болып табылады. Адам тек қана тапсырма береді де ол басқа араласпайды қызметке. Круиз контрол тетігін қосамыз да болды. Режим автопилота дейді ғой. Ары қарай өзі сол белгілі тапсырманың деңгейінде жылдамдық ұстап тұрады. Сосын адам бақылап тұрады өлшеуіш прибор арқылы, спидометр арқылы. Екінші схемада борт компьютерді біз жалғадық. Бұл жерде де автоматты басқару. Енді борт компьютер ол өлшеуіш прибор панелінің орнына жалғанады. Өлшеуіш прибор панельде болады. Бұл аналогтық приборларға жатады. Ал борт компьютер цифрлық. Бұл жерде тағы қосымша ақылды функцияларда кірістіріледі. Борт компьютер негізі мынау кері байланысқа жалғандықтан бұл автоматты бақылау жүйесі болып саналады. Автоматты басқару жүйесі мына жерде круиз контролды басқарады. Атқарушы механизмдерді қосу, ажырату арқылы. Бақылау ол кері байланыс арқылы борт компьютер арқылы жасалады. Борт компьютердің құрылымдық схемасы берілген. Мынау датчик сигналдары кіреді жүйеге, сосын қоректен 12 вольт кіреді. Екеуінің порттар болады, сосын негізгі негізгі басқарушы ол микропроцессор, ПЛК ретінде, Programming Logic Controller. Оған біз тапсырма береміз басқару панелі арқылы. Сосын біз тапсырманы көре аламыз мониторда. Сосын қажетті аварийный ситуацияларды динамикте хабарлайды. Немесе дыбыс синтезатор арқылы. Борт компьютерді
машинаға жалғау үшін мынандай схема қажет. Әр борт компьютердің моделіне қарай өзінің жалғау схемасы бар. Мына жерде өзінің арнайы сымдарымен, разъемдарымен жалғанады. Мына жерде өлшеуіш приборлар келтірген, прибор панели. Бұл жерде мынандай приборлар бар: спидометр, тахометр, расходомер, аккумуляторный батареяның зарядтау деңгейі, жанармай деңгейі, одометр және тағы басқа. Бұлардың бәрі аналогты приборларға жатады, себебі стрелка. Ал мынау жерде борт компьютердің өзі. Volkswagen Passat деген машинаның борт компьютері. Бұл цифровой, әрине, цифровой прибор. Осы борт компьютер арқылы біз бүкіл машиненің күйін бақылай аламыз. Оқу симулятор не үшін қажет? Адамды машинаны жүргізуге оқыту үшін қажет. Бұл машинаның өзі емес, мынау компьютерлер мына тұрған машина емес. Ал мына жерде арнайы жабдықтар, тренажерлар, мынау руль, борт компьютер болуы мүмкін. Мына жерде барлық басқару тетіктері келтірген, қол, аяқ басатын. Сөйтіп мына жерде бақылап отыра аламыз. Ал мынау компьютердің экрандары арқылы біз жолды көріп, жолда қалай жүріп жатқанымызды көрсетеді. Оқу симуляторлары бұл да қажетті прибор. Жақсы, сау болыңыздар.